Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы республикалық ислами діни бірлестік, яғни республика бойынша жалғыз діни бірлестік, ислами бағытта. Қалған қоғамдық бірлестік немесе қайырымдылық мекеме, бұлардың ешбірі де діни бірлестік жатпайды. 2011 жылғы қабылданған діни қызмет және діни бірлестіктер заңы бойынша ешбірі де діни сауат ашуменен, діни білім насихатыменен, діни білім беруменен айналысуға құқы жоқ заң бойынша. Ол құқық тек қана ислами бағытта осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына ғана берілген. Жібек жолы қауымдастығы қайырымдылық мекемелер, бұл қайырымдылық мекемелер, бұл діни бірлестік емес, бұл ешқандай да муфтиятқа балама емес, бұл ешқандай да діни бірлестік емес. Бұлар діни сауат ашуменен, балдарды діни оқытуменен заң бойынша рұқсаты жоқ. Кез келген мекеме діни бірлестік болмағандықтан дінмен айналысуы заңсыз. Яғни ондай жағдайда тиісті орындар, яғни құзырлы мекемелер оларға мониторинг жасап, яки болмаса тексеріс жүргізген кезде анықтайтын болса, тиісті шара қолданады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы менен Жібек жолы қайырымдылық мекемелер қауымдастығы арасында келісім болды. Яғни келісім шарттың өзінің тармақтарына сәйкес жаңа қайырымдылық мекемелердің ғимаратының ішінде немесе ауласында діни сауат ашу яки болмаса діни білім беруменен ешқандай да рұқсаты жоқ деп жазылған. Тек қана ол жердегі мекемедегі тәрбиеленуші балаларды сол Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты мешіттердің жанындағы сауат ашу курсына өздері алып келіп, өздері алып кету керек болады. Тек мешіттерде ғана оларды оқытады. Келісімнің негізгі талабы сондай. Яғни мешіттің имамы немесе ұстазы ол мекеменің ішіне кіріп барып діни сабақ бере алмайды. Өйткені ол заңға қайшы. Сондықтан да бұл жерде ата-аналар болсын, кез келген азамат болсын, былайша айтқан кездегі сауатты болу керек. Яғни келісім деген не, діни бірлестік деген не, қоғамдық бірлестік, қайырымдылық бірлестіктің міндеттері не дегенді біз заңның аясында ғана дұрыс түсінуіміз керек. Біз жаңағы құқықтық зайырлы демократиялық елде өмір сүргеннен кейін бұл жерде біз сол заңға бағынамыз.